Бурабайда көпфункционалды спорт алаңы ашылды. Нысан Самұрық-Қазынаның әлеуметтік жобаларда қолдау қорының қаржыландыруымен салынған. Елді мекендегі мектеп аумағында ашылған жерде футбол алаңы да бар. Оны қыста хоккей үшін қолдануға да болады. Сондай-ақ жаттығу жасауға арналған құрылғылар орнатылған. Мұнда мектеп оқушыларынан бөлек Бурабай кентінің тұрғындары да жаттыға алады. Нысан «Менің елім» әлеуметтік инвестициялар бағдарламасы шеңберінде ашылып отыр. Бұған дейін Ақмола облысының Степногор мен Есіл қалаларында және Целиноград ауданының Қажымұқан ауылында дәл осындай спорт алаңдары қолданысқа берілген еді. Осындай нысана ол жас өспірім балаларды, жастарды осы спортқа жақындату үшін және кешкі демалыс орны үшін жасалып жатыр. Осындай мекемелер Қазақстан бойынша 41 нысана осындай қазір жүзеге асты. Және 11 воркаут площадкасы. Біз осы жаңа жасаған алаңға өте қуаныштымыз. Ендігі күн сайын футбол, хоккей ойнап, спортпен айналасамыз. Көп жарыстарға барып, орындарды әкелеміз.